Бүгін бас прокуратурадан Алматы қаласының кураторы кезінде мені адам құрлы көрмеген, қолымнан ештеңе келмейді, мен шеше алмаймын деп жауап беріп қашқақтап жүрген Нұрлан Жақсылық бүгін хабарласып, мені видеомен сөйлесуге ұсыныс жасап жатыр. Қандай оймен хабарласқанын білмеймін, бірінші қарап алайық. Бүгін келе аласыз ба бас прокуратура, немесе давайте видеомен подключимся. Не үшін? Просто кеше адвокатпен келем дедіңіз. Анау ақыл приемы бойынша хотели сесть с вами обсудить. Ол не қатысы бар? Өткенде жолдасыңыз келді ғой. Айтты, экспертизамен представлены документы, диагноздар разнятся. Мы проверили. Ондай разница көрмедік. Біз нені алдық? Не бар ғой? Анау документы, анау выписной эпиквиз деген ше. Что бәрі жазылып тұр, соның бәрін. Не болды бәрін? Соның бәрін сіздер өткенде жолдасыңыз айтты да? Жолдасым емес, мен де айтам сізге, ол жерде анықталып тұр. Жансаяның справкасы негізге алынған, және сол жердегі басқа бүкіл берген құжаттың барлығы деп тұр. Ол жерде... Ол мәселе бойынша біз эксперттерден жауап алған, видео связьмен қосылсақ ше. Не үшін ол? Сол жаңағы сіз уәждеріңіз айтам. Мен барып айтам. Өзіміздің позициямызды айтамыз. Сіз ештеңе шешпейсіз. Мен сізге талай рет алдыңызға бардым, қолымда құжаттарымды ақтарып тұрып көрсеттім. Адам құрлы көрген жоқсыз ғой? Шешпейтініңізді де өзіңіз мойындап айттыңыз. Мен шешпеймін ештеңе дедім. Тиісті құжаттың барлығын жазбаша түрде не өтінішпен беремін, заңды түрде жауап алам деп ойлаймын. Біздің начальник отдела Кім? Самат Будиков па? Ол да шешпейді. Ол кісі де айтқан, мен шешпеймін деген. Екеуіңіз де айтқансыздар шешпеймін деп. Біз осы күнге дейін Бабакованың да, оның адвокаты Тапаеваның да, және мемлекеттік қызметкерлердің біразының былығын ашқан болатынбыз. Соған қарамастан Нұрлан Жақсылық бүгін маған осылай жауап беріп тұр. Неге осы қызметкерлер біреудің қылмысын жасыру үшін, біреудің өтірігін жасыру үшін өз-өздерінің қылмысқа итермелеп деп мың өтірік сөйлеуге әрекет жасайды? Ертең о дүниеге барған кезде Бабакова немесе Тапаева келіп осы үшін жауап бермейді ғой. Барлығымыз да мәңгілік емеспіз бұл өмірде, барлығымыз да кетеміз. Бірақ адам болып келгеннен кейін адам болып кетуге әрекет жасауымыз керек.